Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Шахандағы жарылыстан зардап шеккендердің кейбірі әлі баспанасы жүр. Бұған не себеп екенін бүгінгі топтамада толығырақ айтамыз. ArcelorMittal Теміртау комбинатында қайғылы оқиға салдарынан жас жігіт жазым болды. Наурыздың 26-сында аймағымызда сайлау өткізіледі. Кандидаттар мәслихаттардағы депутаттардың босаған орындарына сайланбақ. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Шахан елді мекенінде жойқын жарылыстан зардап шеккендердің кейбірі әлі үйсіз жүр. Жылыту қазандығы жарылған тұрғын үйге қайтқысы келмейтін 14 отбасының 13-і ғана баспаналы болыпты. Оның өзінде шахандықтар пәтерді әрең алғандарын айтады. Айдың күннің аманында жойқын жарылыстан үйсіз қалған Светлана Босарева бұл баспананы оңайшылықпен алмағанын айтады. Екі баланың анасы қайырымдылық қордың өкілдері екі бөлмелі пәтерімді аз бағалады деп отыр. Жергілікті жауаптылардан қайран болмаған соң демеушілердің ақшасын күтуге тура келді дей. Ну, весь дом практически легли спать. Баспаналары жермен жексен болған отбасылардан көрі біздің үйімізді тиынға бағалады. Үйткені біздің пәтеріміздің қабырғалары ғана сөгілген. Менің үйім үшін 3 миллион теңге ғана берді. Ал ол ақшаға Шахтинск қаласынан дені түзу үй таба алмадым. Светлана Босарева сияқты бүгінде 14 отбасының 13-ші баспаналы болған. Олардың 6 жанұясы Шаханда тұрғысы келмеген соң пәтерді Шахтинск қаласынан алыпты. Ал бір түннің ішінде әкешесінен айырылған Полина Андроповаға үй әлі бұйырмапты. Біз тауып берген пәтердің құжаттары дұрыс болмады. Қазір Полина Андропова әжесімен бірге тұрады. Жақын арада пәтер сатып алынады. Жалпы қайырымдылық қоры зардап шеккендердің бәріне бірдей көмек көрсетті. Шенеуніктер жылыту қазандығы жарылған күні құрылған қайырымдылық қорының жұмысы күзде аяқталады деп отыр. Өйткені наурыздың бірінен бастап қорға қаражат түспеген. Атқамінерлер оған дейін ақша қалса марқұмдардың жылын өткізуге жұмсалады дейді. Қазіргі кезде қорға түскен 177 миллион теңгенің тек 85 миллионы ғана қалыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. ArcelorMittal Теміртау комбинатында кезекті қайғылы оқиға тіркелді. Атап айтсақ, нөмірі 2-ші жылу электр орталығының отын көлік цехында жүк тиеу барысында жұмыскер вагонының астына түсіп қалған. Салдарынан 1993 жылы туған жігіт оқиға орнында көз жұмған. ArcelorMittal Теміртау комбинатының баспасөз қызметі аталған оқиға өндіріс жұмысына әсер етпегенін айтады. Бүгінгі таңда аталмыш іске қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Жанар жағармай құны тағы өсті. Өткен жылмен салыстырмалы түрде қарасақ, биыл АИ-92 маркалы бензин 11,2%-ға, дизель отыны 10,5%, ал табиғи газ 7%-ға қымбаттаған. Ауыздықсыз кеткен көлік отынының құны қарапайым халықтың қалтасына ауыртпашылық салғаны анық. Арнамыздың тілшісі бекеттердегі бағаларды бақылап, халықпен тілдесіп қайтты. Бейімбет Рахметов 40 жылдық еңбек өтілі такси жүргізушісі. Төрт баланың әкесі жолаушы тасудан нәпақа тауып отбасын асырап отыр. Көлік отынының қымбаттығы қалтамды қағып барады дейді қала тұрғыны. Жүргізуші шығын көлемі артқанымен табысы өспегендігін айтады. Қарапайым халықтың қалтасын қағу қысқасын айтқанда. Ол мысалы таксиді біз көтеремейміз. Ал бензин осыдан мен айтайын 10 жылғы бағамен әлі жүрміз. А бензин ол 60 теңге, 50 теңге болады. Біз әлі сол бағамен жүрміз. Неге халық оны көтере алмайсың, конкурент жетеді, ал бензин көтеріліп отыр. Есептеймін соны не қалады бізге. Жолаушы тасушылардан бөлек қымбатшылық қарапайым темір тұлпар иелеріне де кері әсер етуде. Күн сайын өзгеретін жанар жағармай бекетіндегі баға көпшілікті қуанта қоймағаны анық. Жүргізушілер ауыздықсыз кеткен тариф одан әрі тағы көтеріледі ме деп үрейленеді. Да, бензин подорожал, и это чувствуется. Цены на все взлетело, ну, цена, допустим, на километр не повышается, там, не знаю, на квадрат не повышается, а цены на продукты и на коммунальное жилье все повышается. Жыл басынан АИ-92 маркалы бензині 11,2%-ға, ал дизель отыны 10,5%-ға, табиғи газ 7%-ға өскен. Табиғи монополияларды реттеу және ұлттық экономика министрлігінің бәсекелестікті қорғау комитеті бағаның өсуі нарық талаптарына сай заңдылықтар деп отыр. Ал тұтынушылардың құқығын қорғау мекемесінің өкілі қымбатшылық жалақыға сай болу керек екендігін айтады. Сколько я вижу, да, идут только поднятие цен. То есть все время у нас предприниматели
Мен күні бүгінге дейін көріп келе жатқаным бағаның өсімі ғана бар. Ал делдалдар болса бензиннің өсімін доллардың қымбаттауымен түсіндіреді. Хош делік, баға доллар қымбаттаса көтерілсін. Ал доллар түскенде неге құны да түсірмеске? Міне бұндай кезде бәрі үнсіз қалады. Әрине халық наразы болады. Мұндай өнімдердің құны ендігі түспесі анық. Тіпті мұнай және газ нарығының сарапшысының айтуынша, АИ-92 маркалы бензиннің бағасы 150 теңгеге көтерілуінің де ауылы алыс емес екен. Себебі көршілес Ресей елінде бүгінгі күні дәл осы маркалы бензиннің теңгеге шаққандағы құны 180 болып тұр. Ал қазақстандық делдалдар көлік отынының 1/3 бөлігін осы мемлекеттен импорттайды. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы мал және егін шаруашылығын игеруге қолайлы аймақ. Бүгінде шаруашылықтарды ірілендіру, мал және егін шаруашылықтарының тиімді тетіктерін қолданысқа енгізу бағдарламалары да алғаш рет облыста атқарылмақ. Облыс әкімі бастаған ауыл шаруашылық мамандары Астанадағы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетімен меморандумға отырды. Қарағанды өңірі мал және егін өсіруде қолайлы аймақ болғандықтан пилоттық жобаларды енгізу мақсатында орталық өңір таңдалған. Алайда ауыл шаруашылығында мәселелер жетерлік. Атап айтқанда, экспортқа өнім шығару әлі де жүйелі жолға қойылмаған. Кадр жетіспейтін жағдайлар да жиі кездеседі. Ұсақ шаруашылықтар үлкен жобаларды игере алмайды. Ғылыми бағдарламалар қолданысқа сирек енгізіледі. Тиімді жобаларды өзге шаруашылықтар пайдаланбайды. Мал ұсақталып кеткен немесе егістік тұқымдарын жетілдіру қажет. Біз көктемдік жұмысқа арналған арнайы ұсыныстарымыз береміз Қарағанды облысы бойынша. Сонан кейін әрбір ауданда ең мықты деген шаруашылықтарды іріктеп аламыз. Олар мына негізгі шаруашылық болады, базовый хозяйство болады шаруашылық. Сол шаруашылықтарда біз ауыл шаруашылығын қалай дамытуымыз керек, сонда біз соның бәрін енгізуіміз керек. Ауылдан кейін басқа шаруашылықтарды соның базасында кейін үйрететін боламыз. Алдағы уақытта мал шаруашылығының жоғарғы курс студенттері көктем және күз науқандарында іс тәжірибеден өтуге Қарағандыға келеді. Аталмыш шара кадр жетіспеушілігін жоюға әрі білімгерлердің тәжірибесін ұштауға зор мүмкіндік болмақ. Қарағандылық шаруашылықтар бұған дейін де біраз жұмыстарды бірлесе атқарған. Осынау оқу орны мен Қарағанды облысының фермерлеріне мал, егін, аң және балық шаруашылықтары бойынша кеңестер беруге, ақылы қызмет көрсетуге де жоспар жасалды. Енді университет ғалымдары ғарыштан спутник арқылы зерттеу жүргізіп беруге де келісіп отыр. Космо мониторинг арқылы қандай жұмыс атқаруға болады? Кабинетте отырып бәрін көріп отыруға болады. Мысалы, мына егіс қалай өсіп жатыр? Қалай енді өсіп, қандай фазадан өтіп жатқан? Керек пе мысалы оны ана жаңағы үстінен обработка жасау керек емес пе? Ауру бар ма, жоқ па? Соның бәрін анықтап отыру. Мал шаруашылығы бойынша мал тұқымын асылдандыру, шөп жемін дайындау және қолдан ұрықтандыру сияқты ғылыми жұмыстар жүргізілмек. Қарағандыда 84 ветеринар жетіспейді. Енді университеттің 15 ветеринар түлегі облысымызда қызмет атқаруға келмек. Сондай-ақ ғалымдардың жаңа жобалары қолданылады. Оған қоса су қоймаларында балық өсіру бойынша да жұмыстар жасалады. Малдардың барлық түрін тексеріп диспансеризация жасау, ауру қай аурумен ауыратынын анықтап, соған дұрыс емдеу бағытын жазып беру, және де сол бағытта ғылыми мәселесі бойынша оны өнімдеп, және практикалық саласынан студенттермен көмек беріп, ғалымдар негізгі емдеу және алдын алу шараларын өткізеді. Қарағанды аймағында ауыл шаруашылығы дамып келеді. Дегенмен әлі атқарылатын жұмыстар мен мәселелер жетерлік. Облыс әкімдігі мен университет мамандары меморандумға қол қойды. Енді ғалымдар келісімшарт аясында шаруа қожалықтары мен жаңа жобаларды игермек. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының санитар дәрігерлері өткен жыл мен ағымдағы жылдың соңғы 2 айында 200-ден аса ветеринарлық ережелер мен нормалардың бұзылуын анықтаған. Салдарынан 4 миллион теңгеге жуық айыппұл салынған. Ендігі міндет облыс аумағындағы 78 мал қорымының сібір жарасы дертінің таралуына себеп болмауын бақылау болып отыр. Осы және өзге де мәселелер облыстық әкімдіктің аппараттық жиынында талқыланды. Жиі бұзылған ветеринарлық нормалардың қатарына етті өнімдерді тасымалдаудың ережелерін сақтамау, арнайы препараттардың дұрыс сақталмауы, егу жұмыстарының уақытында жүргізілмеуі жатады. Ауылдық жерлердегі ветеринарлар бірыңғай мәліметтер базасында уақытылы толтырмайды. Талап бойынша мәліметтер базасында егу жұмыстары, жануарлар мен олардың ветеринарлық жеке нөмірлері және мал соятын орындардың мекен жайлары жазылуы тиіс. Ал мұндай жазбалар өз кезегінде уланған еттердің сауда орындарына шығуының алдын алады.
Бізде бүгінгі күні бруцеллез бойынша 9 ошақ бар, бірақ жалпы 2015-мен салыстыратын болсақ, 2016 жылы біздің мынау бруцеллез ауруына малдың шалдығуы 0.2%-ға азайды деп біз айта аламыз. Ол енді егер мал басына шаққанда айтатын болсақ, 2015 жылдың қорытындысымен 6000 бас мал ауырған болатын болса, 2016 жылдың қорытындысы бойынша ол 2000, яғни 2000 басқа кеміді. Сібір жарасы шығуы мүмкін 78 мал қорымын зерттеу үшін 484 миллион теңге қажет. Осыған орай облыс әкімі ұлттық экономика және ауыл шаруашылығы министрліктеріне қажетті мөлшердегі қаражатқа сұранысы жібергенімен нәтиже шықпаған. Сондықтан бұл мәселе облыс көлемінде шешілмек. Сібір жарасы шығуы мүмкін 135 орынның әзірге 57-сі ғана қоршалған. Көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстары да бүгінгі күні басты назарда тұр. Қар көп енді. Тау өзі Қарағанды облысында Қарқарал, бұрынғы Егіндібұлақ ауданы, сол жақ ауыл аймақтарының қарларын басып жатыр, бірақ жұмыс шығарылып жатыр. Жаңа бүркіттің басында 6 касимсот, 10 шақты самосвал, біз барған күннің өзінде жұмыс істеп жатыр. Уже ауылдың жолдарын бәрін тазалап шығарып дайындап жатыр. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің мәліметінше биылғы көктем қалыпты өтуі тиіс. Облысымыздың бас құтқарушысы 172 елді мекен қауіпті аймақта тұрғанымен жағдай үнемі бақылауда екенін айтып сендірді. Су басу қаупі бар аймақтардың бәрінде тас, құм секілді инертті материалдар қоры да жеткілікті көрінеді. Арман Кенжебек, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Наурыздың 26-сына белгіленген депутаттық сайлауға 8 округтен 26 үміткер ұсынылған. Көпшілік дауыс алғандар Сәтбаев, Қарқаралы, Бұқар Жырау, Асакаров, Нұра аудандарындағы депутаттардың босаған орнына сайланады. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Шараға 6 аймақтық, 8 округтік және 58 учаскелік бөлімдеріндегі сайлау комиссиясы қатысады. Кандидаттар ақпанның 4-і мен наурыздың 1-і аралығында тіркелген. Олардың ішінде 18-і өзін-өзі ұсынушылар, 8-і Нұр Отан партиясынан түскен. 26 кандидаттың арасында 14-і ер адам 53.8%, 12-сі әйел адам 46.2%-ын құрайды. 77%-ы жоғары білімді. 23-інің орта білім мамандығы бар. Болашақ депутаттардың арасында дәрігер, педагогтар мен мұрағат қызметкері де бар. Ал ең жас кандидат 22 жаста. Комиссия мүшелерінің пікірінше, үгіт-насихат жұмыстары наурыздың 24-і сағат 24-те аяқталады. Кімде-кім сайлау уақытында тіркелген мекенде болмаса, алдын ала ескерту керек. Егер де әр азамат сайлау уақытында жұмыста немесе басқа орындарда болса, онда жергілікті әкімдікті айтуға міндетті. Одан кейін әкімдік тиісті сайлау учаскесіне хабарласады. Әзірге әкімдіктегілер сайлаушыларды тіркеуде әрбір азамат сайлау барысында өзі тізімде бар ма жоқ па анықтауға болады. Жаңабек Нарев, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде Бәйтерек би конкурсының қатысушылары қарағандылықтарға нағыз мерекелік көңіл күй сыйлады. Халықаралық әйелдер күніне орайластырылған бұл дәстүрлі шарада бишілер бас жүлдені сарапқа салды. Аталмыш байқау осымен 7-ші мәрте өтуде. Бұл сайыс би өнерінің дамуына нағыз серпін береді. Варвара Новичкова бимен соңғы 6 жыл бойы айналысып келеді. Импульс ұжымының қатысушысы өзінің командасының жеңіске жететініне сенімді. Топтың атауының өзінде үлкен мән бар. Себебі команда жігерлі және ақжарқын бишілерден жасақталған. Наша группа называется «Импульс». Біз осы конкурсқа 2-ші мәрте қатысып отырмыз. Өткен жылғы байқауда 2-ші орын алдық. Енді биылғы жылғы байқауға біздің ұжым жақсы дайындықпен келді. Мен осы жолғы сайыста бас жүлдені аламыз деп ойлаймын. Сайыстың қарқыны жыл сайын артып келеді. Былтыр 1700 қатысушы болса, биыл 2000-ға жуық бишілер қатысқан. Конкурстың ауқымы да кең. Сайысқа 3 жастан 18 жас аралығындағы барлық бала қатыса алады. Бүгінде би жарысына Астана, Павлодар, Жезқазған, Сәтбаев сынды қалалармен қатар Қарағанды облысының аудан орталықтарынан келген би топтарда қатысты. Би ұжымдары арнайы дайындалған 10 номинация бойынша сайысқа түсті. Мамандардың айтуынша осы жылғы байқау бағдарламасына тұңғыш рет Болливуд номинациясы енгізілді. Жалпы халықаралық әйелдер күні 8 наурыз алдында дәстүрлі түрде Шахтер стадионы жыл сайын осы
бәйтерек балалар би конкурсын ұйымдастырады. Бұл шара негізгі мақсаты мереке алдында ата-аналар мен балалардың бос уақытын ұйымдастыру деген сияқты. Сондықтан осы шара осы мақсатында ұйымдастырылып отыр. Әр номинациядағы және жастық дәрежелі жеңімпаздар атаулы кубоктармен, медальдармен және сәйкесінше дәрежелі дипломдармен марапатталды. Сонымен қатар би ұжымдарының барлық жетекшілеріне алғыс хаттар табысталды. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарқаралыда қаз дауысты Қазбек бидің 350 жылдығына арналған волейболдан турнир өтті. Ұлы тұлғаның торқалы тойына орайластырылған жарысты аудан тұрғындары ұйымдастырды. Қарабұлақ ауылында өткен шарада тілшіміз Айдар Дәуренұлы да болып қайтқан еді. Кілең мықтылардың қатарында Тоқтар ауылының намысын арқалап келген жас спортшы Дәуір Мұратұлы да бар. Дәуір аталмыш спорт түрімен соңғы 4 жыл бойы айналысып келе жатқандығын айтады. Былғары доп шебері командасының аудан облыс көлеміндегі бірнеше турнирде жеңімпаз атанғандығын да тілге тиек етті. Жігіттердің бұл жолғы додаға жақсы дайындықпен келгені ойын барысында байқалды. Волейбол басқа спорт түрлеріне қарағанда өте қызықты ойын. Азарт дейді ғой, азартқа кіріп допты түсірмеу деген ол. Екінің бірінің қолынан келе бермейтін ойын, сондықтан осы мен таңдадым. Алда қаласа енді алда оқушыларымыздың спартакиада бар, ол осындай. Мен соған дайындаламыз осы жарыстан кейін. Бұған дейін аудан арасында оқушылар арасында бірінші орын алдық, облыс арасында облысный жарыстарда чемпион болдық. Қазыбек бидің 350 жылдығына арналған жарысқа облыс бойынша 8 команда қатысты. Бұндай жарыстардан бөлек Қарабұлақ кентінде түрлі спорттық жиындар өткізіліп тұрады. Бас жаттықтырушының айтуынша аталмыш елді мекенде спортқа көп көңіл бөлінеді. Жөндеу жұмыстары жүргізілген спорт кешенінде оғландардың шынығуына көп жағдай жасалған. Айтып кетер болсақ, былғары доп шеберлері жаттығатын кең волейбол алаңымен қатар палуандарға арналған күрес бөлмесі де бар. Қазіргі уақытта мынау волейболымыз Қарқаралы регионымызда өте жақсы дамып жатыр. Қаладағы бірнеше жарыстарға барып, 2013 жылдан бастап біраз жетістіктерге жетіп жатырмыз. Сол волейболымыз қатты дамығаннан кейін бабамыздың тойын осы волейболмен құрметтеп, есімін ұлықтап, осындай бір үлкен ғимарат тұрғаннан кейін жарыстарды өтіп тұрғанымызға өте лайықты, жақсы. Жарыс жеңімпаздары кубокпен және медальдармен қатар бағалы сыйлықтарға ие болды. Бұл додада үздік деп танылған 3 команда алдағы уақытта болатын облыстық турнирлерге жолдама алды. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы кезекті жеңісіне қол жеткізді. Өз айдынында Чеховтық Звезда командасын 5-0 есебімен ұтқан жерлестеріміз жоғарғы хоккей лигасының ширек финалына жолдама алды. Қарағандылық хоккейшілер ойын басталғаннан-ақ басымдықты өз қолдарына алды. Алғашқы шайбаны бірінші кезеңнің 16 секундында Михаил Анисин соғып командасын алға шығарды. Ал екінші кезеңде Звезда командасы сауатты қорғана білгенімен сарыарқалықтар қонақтар қақпашысын тағы да қапқа алдырды. Үшінші кезеңде де негізгі ойын барысы қарсыластардың айып алаңында өрбіп жерлестеріміз жауапсыз 3 шайба соқты. Қорытынды есеп 5-0. Кездесу соңындағы баспасөз конференциясында Звезда хоккей клубының бас бапкері қарағандылық ұжымды жеңісімен құттықтап, ойын үшін алғысын білдірді. Нам сыграть с такой командой. Сарыарқадай мықты командамен ойнау біз үшін үлкен тәжірибе болды. Біз жеңілсек те еш өкінбейміз. Себебі Звезда әлі жас клуб, әлі үйренеріміз көп. Тәжірибе дегеніңіз өз дегенін алмай қоймайды. Айта кетейін, биылғы лигада плей-офф кезеңде жеткеніміздің өзі де жетістік. Мен басшылығыма алғыс айтамын. Бізді әркез қолдаған үшін. Өз кезеңінде Сарыарқа хоккей клубының бас бапкері Вадим Епанчинцев те қарсыластарына ойын үшін алғыс айтып, алдағы жоспарларымен бөлісті. Ну, определяющая игра была, я думаю. Четвертая в Чехове, когда біз келесі кезеңге жолдаманы Чеховта өткен ойында алып қойғанбыз. Сол үшін де командама алғыс білдіремін. Ал бүгінгі ойынға келсек, жігіттердің осы ойынға деген жігері мықты болды. Бапкерлер қойған барлық тапсырманы орындап жеңіске жетіп отыр. Сондай-ақ жергілікті жанкерлерге де алғысым шексіз. Біз әлі талай жеңіс сыйлаймыз. Ресейдің жоғарғы хоккей лигасына сәтті ойын көрсетіп жүрген жерлестеріміз турнирдің ширек финалына жолдама алды. Братина кубогы жолындағы келесі қарсыластарымыздың кім екендігі алдағы күндері анықталатын болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.